Бұл еркек жаңа үйге көшіп, өзінің жаңа айнасын ашып жатқан кезде, оның артында бір әйел пайда болады. Ол әйел қайдан пайда болды деп ойласаңыздар, бұл жігіт түнде айнаға қараған. Ассалаумағалейкум көрермен. Бүгінгі видеода мен айна жайлы қорқынышты киноларды қысқаша айтып беремін. Бұл қыз өзімен өзі серуендеп кетіп бара жатқан еді. Сосын біртүрлі бірдеңені көреді. Мусорканың жанында тегін деген жазуымен айна тұрады. Және күдікті түрмен жаңағы айнаның қасына барады. Айнаны ұстап көріп, және де оның қағазын кішкене ашып, сапасын көреді. Және де бұл қыз таңғалып, өз үйіне айнаны алып кетеді. Үйіне жетіп, жаңағы айнаның қағазын алып жатқан кезде айнаға қарап қалады. Сосын өзін әдемімін деп санап, бетін ұстап көреді. Сосын тарақты алып, айнаның алдында шашын тарай бастайды. Тоқтатпай күні бойы шашын тарайды. Күні-түні шашын тарайды. Сосын бір күні оған анасы келеді. Және де неге телефон алмайды деп оған ұрсады. Ал қызы болса шашын тарауды тоқтатпайды. Сосын анасы қызын жанына келіп, қызын ұйқыдан оята бастайды. Қызы шашын тараған тоқтатпағандықтан анасы айнаны көрпемен жауып тастайды. Ал қызы болса дым түсінбей анасынан мұнда не болып жатыр деп сұрайды. Ал анасы болса 3 күн бойы оған хабарласқанын айтады. Және де ол телефонды алмағанын айтады. Ал қызың есіне дым жоқ. Сосын айнадағы тұрған көрпе ашылып кетіп, екеуі де айнаға қарап қалады. Сосын қандай әдеміміз деп айнаға қарап сәнденіп тұрады. Бұл қыз жаңа үйге көшеді. Және де қатты қуанып, селфиға түсіп, инстаграмға пост сала бастайды. Және де ол армандап жатқанда, ар жағындағы айна осы қызға қарайды. Және де мына қыз көзінің қырымен байқап, айнаға қараған кезде бәрі жақсы екен. Сосын оған бір адам жазады. Менің суреттерім салып, маған еліктеуді тоқтатыңыз деп жазады. Айтпақшы, бұл қыздың аты Эшли. Сосын ол оның инстаграмын қарап көрген кезде, ана жерде дәл Эшлидің суреттері тұр. Эшли оған қатты ашуланып, оған сен менен қайталап жүрсің деп жазады. Сосын үйдің жарығы дұрыс демей, Эшли айнаға қараған кезде, оның бейнесі оған сәлем деп тұрады. Сосын Эшли жаңағы бейненің шын өмірде бар ма екенін қарап көргенде, ол жоқ. Сосын жаңағы бейне бір бөлмеге қашып кетеді. Сосын есікті тарс еткізеді. Эшли тұрып, жаңағы бөлмеге қарай бара бастайды. Сол бөлмеге барып, есікті ашып кірген кезде, ішінде қағазбен жабылған айналар тұрады. Сосын Эшли жаңағы айналардың қағазын алып тастауға тырысады. Сол тұрған жерінде ит сат жүретін адамға. Сосын айнаның скотчтарын алып тастап, ашып қалған кезде, жаңағы бейне оған күліп, жарық дұрыс істемей қалады. Және де Эшли айнаның ар жағында қалып қояды. Сосын жаңағы бейне Эшлиға күліп, айнаны жауып тастайды. Ал Эшли болса, ашшы деп жалбарынып жылайды. Назарларыңызға рахмет. Енді келесі киноға кеттік. Бұл еркек өз үйіне жаңа шкаф әкеліп, оны жөндеп жатады. Және де ол өз айнасын орнатып жатқан кезде бір қолдың ізін көріп қалады. Және де оны жай шаң деп ойлап ұстап көрген кезде, оның саусағы қанап кетеді. Сосын сөйтіп тұрып, артында бір әйелді көреді. Артына қараса, анау әйел жоқ. Ал айнадан қараса, ол бір жерде отыр. Сосын ол таңғалған түрмен жаңағы әйелді ұстауға тырысады. Артқа қарай жүріп, жаңағы әйелді ұстап қалған кезде, анау әйел жоқ болып кетеді. Сосын жігіт көрпенің кішкене қозғалып жатқанын көріп қояды. Және де сол көрпеге қарай жақындай бастайды. Сосын шкафындағы айнаға қарап, оны итеріп, әлгі әйелді көреді. Ана әйел белгісіз бірдеме істеп жатыр. Сосын еркек айнаға қарайды, төсекке қарайды, айнаға қарайды, төсекке қарайды, айнаға қарайды, төсекке қарайды. Сосын төсекте дым болмаған соң, айнаға қараған кезде шықпай жазайды. Сосын ана әйел еркекке қарай бара жатады. Бара жатып, шкафтағы айналарды ашып кетеді. Сосын еркек бірдемені байқап қалады. Шкафындағы киімдер өзімен өзі қозғалып жатыр. Сосын еркек қолына балған алып, шкафқа қарай жақындай бастайды. Ол шкафтың дәл жанына келіп, есікті жауып қалады. Сол кезде оның артында әлгі әйел пайда болады. Ол еркектің иығынан ұстайды. Және де оның иығында жаңағы әйелдің қолының ізі қалып қояды. Сосын ол жан-жаққа қарап, жаңағы әйелді іздеп бастайды. Және де сағатына қарап қалған кезде ол қисық тұр. Сосын ол шошып кетіп, артына қарап, жаңағы айнаға қарайды. және де айнаның ар жағында қалып қойғанын түсінеді. Соңына дейін көргеніңе рахмет, сау бол.